Саламатсыздар, құрметті оқушылар. 1056 сеп, 6-шы сынып, математика, Атамұра баспасы. 9-да 32 суретте ағаш бағана бойы мен ұлудың қозғалыс графигі кескінделген, ұлы 12 минутта ағаш бағананың төбесіне жетеді. График бойынша мына сұрақтарға жауап беріңдер. Бірінші сұраққа жауап берейік. Ағаш бағананың биіктігі неше метр? Мына жерде бізге айтқан 12 минутта жетеді деп, 12 минутта бұл сызып кеткен 3 метрге барады. Демек, ашықты біз биіктік десек, график бойынша ашымыз биіктік. Демек, 3 метрге тең. Екінші сұрақ. 8 минутта ол ағаш бағана бойымен неше метрге жылжыды дейді. 8 минутта алайық. Сызып кеткен ашықтың 2-сіне барады. Демек, мына 2 сызықтардың қиылысқан жері нүктеде. Ашымыз 2-ге тең, демек т бізде 8 минут болғанда ашымыз бізде 2 метрге тең болып тұр. Үшінші сұраққа жауап берейік. Пропорционалдық коэффициенті неге тең? Пропорционалдық коэффициентіміз мына түзу болғандықтан тура пропорционалдық. Мына аштың кез келген график нүктедегі мәнін ашты т-ға бөлгенге тең. K'mız demek. H bölü t kez gelgen nüktedin oranına koyuq. Sonmen mına jerde alatın bolsak mına jerde 0,5 2-ge sanı bar jerlerde alayık 1-di 4-ge bölemiz demek. 1-den 4 kez gelgen jerine asap mına jerde misalga 8-den 2 bolup tur. 8'den 2'ni қысқартсақ бізде 4'ten 1 шығады. Айырмашылығы жоқ. Сонымен бізде K'mız тең болды. 4'ten 1. Немесе ондық бөлшекпен жазсақ 0,125. Келесі енді бізде 4'ünci сұрақ. Олудың ағаш бағана бойымен жылжу биіктігінің H, O'n қозғалысы уақытына T, тура пропорционалдығын формуламен жазында дейді. Енді сонда біз байқағанымыздың 2-ні 4-тен 1-ге көбейтсек, 4-ті 4-тен 1-ге көбейтсек, мынау T-ға мән бергенде бізге H-тың мәндері шығады. Мына нүктелерде. Демек біздің формула H 4-тен 1 T болады. Немесе ондық бөлшекпен жазсақ H тең болады. 0,125 T. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.